Ассаламуалейкум, Арда, футбол сүйер қауым. Бүгінгі матч FFC мен Нұрбала командаларының арасында болмақ. Және алдағы уақытта сіздермен тілдесетін мен Мақсат Кәрбай. Және командалар туралы қысқаша ақпар бере кететін болсақ, жалпы Нұрбала командасы бұл турнирдің, яғни PFL Алматы Престижді футбол лигасының жаңа командасы, жаңа қатысушысы. Ал футбол Family Club, яғни отбасылық футбол клубы, бұл лигада бұрын соңды өнер көрсеткен болатын. Және ойын осылайша басталды. Бүгін FFC командасы ашық жасыл жейдеде ойын көрсететін болады. Ал тиісінше Барселона формасында Нұрбала командасы. Бүгінгі матч тартысқа толы, өте қызық матч болатынына сеніміз мол. Себебі екі команда да осы уақытқа дейін көрсеткен ойындарында бірнеше гол салған, бірнеше жойқын соққылармен көзге түскен болатын. Міне солардың бірі, көз алдарыңызда. Және кезекті бұрышта ма тез ойнатып жіберді жасылдардың кезекті шабуылы. Ортаға ойысқан сәт, және бұл жерде тағы да бұрыштама. Я Нұрбала командасының бір ойыншысына тиіп тұр, баланың сыртына шығып кеткен екен. Ей, кезекті бұрыштама бұл жолы іске қай баланы бағыттаған болатын. Және қатарынан үшінші бұрыштама. Жалпы футболда кез келген стандарт өте қауіпті болып саналады. Себебі стандарттан салынған голдар өте көп. Солардың бірден не бұрыштамада шататыны анық. Және доп аутта Нұрбала командасының еншісінде. Және төрешіңіз қырғы бұл жерде топта ауыттан ойынға дұрыс қоспаған секілді. Алайда доп пен Нұрбала командасы FFC командасының ойыншысы денесімен допты жауып қарсыласына айып алаңына кіруге мүмкіндік берген жоқ. Енді жасылда шабуылдап көрмек. Топ әзірге оң қапталда. Ортаға ойысқан сәті қайтадан артқа. Енді сол қапталда. Жалпы бұл командалар бұл командалар бір өте қосынсыйға толы, өте беймәлім команда. Кесілген сәтте ойын тағдырын шешіп кете алатын ойыншылар мен үздік бомбардирлер осы командалар сапында. Және кезекті бұрыштама тағы да FFC командасының орындауында. Бұл жолы айбаланға бас. Және соңғы сәтте ғана қақпашы қолын тосып үлгерген. Тағы да алаң ортасындағы доптан айырылған сәт. Енді Нұрбаланың капитаны доппен жүйтке жөнелген. Алайда бұл жолы тәртіпті бұзумен ғана бұл капитанды тоқтата алды. Және ойыншылардың қол алысқан сәті, демек арада ешқандай араздық жоқ. Ойын сол баяғы жалғасуы тиіс.
сол қаптан мен. Ортаға ойысқан доп. Бұл жолы эфесиліктердің оңай еншісінен алды. Және топ қапта лауыстырды. Ал әзірге Фипси командасы өз жарты алаңнан топты алыстатуға тырысуда. Ал бұл жерде әрине доп қақпашыны. Фипси командасының тамаша соққысы. Тағдай лаңға бас бұл жерде. Әрине керемет мүмкіндік сөзсіз. Бұл жолы болатын, сәт болатын алайда, бұл жолы эфесиліктер өз қарсыластарын кешіре салды. Соқтыра соғы болады және соққа. Осылайша есеп ашылды. Есепте жасылдар Эфеси командасы алды. Есеп 1-0. Ал енді бұл соғылған допқа Нұрбала командасы қалай жауап қатар екен? Алдағы уақытта сіздермен бірге тамашалайтын боламыз. Жалпы Нұрбала командасының осы ПФЛ лигасында ең алғашқы өткізген матчына өзім куә болған едім. Және сол матчтан бір қалып қойған әсері әлі де бар. Дюсіша командасын қателеспесем 3-2 есебімен жеңген болатын. Ал Дюсіша командасы жалпы бұл турнирдегі өз тобындағы бір мықтылардың қатарынан еді. Ал сол команданы үште кесемен матчқа келе салып қапы қалдырған болатын. Және осындай командалардан біз әрине өте үлкен үміттеміз. Көп-көп үміттеміз. Және өте қауіпті деген сәттерді тосатынымыз анық. Ал ойынға қайта оралатын болсақ, жалпы ойын бір қалыпты өтуде. Есеп 1-0 әзірге. Эфеси командасы есепте алды. Соққа соғы болады. Соққа және қақпашының керемет сейві. Есепті еселеуге мүмкіндік берген және екі команда сапында. Жеке шеберлікке
жаны жақын ойыншыларда жетерлік екен. NFC командасының сапында былтыр өткен осы Алматы Престижді футбол лигасының ұйымдастыруындағы Пана Батылдың финалисті, нақты толық аты жөні есімде жоқ, сол ойыншыны көріп отырмыз. Және фесиліктерін тағы да соққысы, және есеп. Есеп осылайша 2-0. Бұл жолы Нұрбала командасының қақпашысы өз командасына еш көмектесе алған жоқ. Осылайша есеп 2-0-ге жетіп отыр. Және осы біздің YouTube арнамызда көптеген сауалнамалар келген болатын. Бұрын соңда матчтар комментатордың қатысуымен өтетін, ал соңғы сәттерде комментатор үнсіз, неге олай деген сұрақтар көп қойылатын. Және ол сұраққа осы матчта осы сәт пайдаланып отырып жауап бере кетсем. Жалпы біз Алматы арена стадионы, Алматы арена алаңын түсірілім жасап отырмыз, ал бұл ашық алаң болғаннан соң бұл жерде жел, дауыл, сондықтан комментатордың дауысы естілуі екі талай болатын. Ал бүгінгі Алматының ауа райы ойынға өз комментариямызды беруге еш кедергі келтірмеуде, сондықтан бүгінгі матч әрине өз бағасын комментатор тарапынан алатын болады. Топ пен жасылдар FC командасы. Топ сол қапталға ұсқан болатын, ортаға пас. Бұл жерде ортадағы ойыншылар топ таса қойған жоқ, алайда топ пен әлде босын FC командасы. Және бұл жолы қақпашы қақпашы тағы да өз командаластарын бір голдан құтқарып қалды. Не бұрыштамен тез ойнатып жіберді. Керемет топты тартып алған сәті, 6-шы нөмір Нұрбала ойыншысы енді сол апталмен қарымта шабуы. Және доп аутта. Қақпашының баспен ойнаған сәті, бұл жерде қақпа төнген қауіп ондай қатты емес. Және біз Нұрбала сапынан капитаны, тағы да толық аты жөні есімде жоқ. Және қателеспесем, тоғызыншы нөмірлі немесе жетінші нөмірлі болу керек. Нұрбала командасының капитаны бұрын соңында болса Алматы Престиж футбол лигасындағы алыстан соққы. Алматы Престиж футбол лигасындағы Кингдала футбол клубында, спорт клубында өнер көрсеткен болатын, және ол топта, ол командада шабуылшы емес, қорғаушы қызметін атқарған болатын. Ал бұл командада жаңа амбулада өзінің бағын сынап көрмек екен, және
алдағы матчтарға қарайтын болсақ, тіпті керемет шабуылшы қызметін атқаруда. Соңғы сәтте ғана қысқа бойлы FFC ойыншысы доптан сыртынан шығарып үлгерген. Жалпы бұл 14 жастағы жасөспірімдер арасындағы командалар ойнайтын топ. ПФЛ Алматы U14 B топы. FFC командасының тағы да жасаған шабуылы, алайда бұл жол доққа бірінші болып қақпашы жетті. Қалпыңыр бола командасына бір кішкене ғана ойын тактикасы жетпей тұрған секілді, әйтпесе қарсылас командасына қарағанда бойы биік, үлкен-үлкен ойыншылар көп. Командасының ойыншысы бұл жолы физика жетіспей қалған секілді, ал денелі футбол командасының ойыншысы допты әрлі-берлі тартып алуға тырысқан, алайда әзірге қолынан келер емес. Және доптан айырылған сәтте FFC-тер доппен міне керемет командасына пас шығарып берген болатын, алайда бұл жолы гол болған жоқ. Тағы да шабуылда алыстан соққы. Қорғаушылар өз орнында екен. 2-3 нөмірлі Нұрбала ойыншысы допты қайтарған, және доп тағы да FFC командасының еншісінде. Керемет оңдапталға ауысқан сәтті, бұл жерде доп шығып кетті. Әрине төрешінің ысқырығы орында. Мәди топты ойынға ауыттан қоспақ. Ал FFC командасы болса топтан бір сәтке айыруға көндігер емес. Міне керемет алып өткен сәтті, тағы да сол қапталға пас. Бұл жолы айбалыға пас асыратын болады. Бұл жолы допта бірінші болып Нұрбала командасының ойыншысы. Міне алдай асырған керемет пас, тағы да доп ауытта. Бұл жолы әрине Нұрбала командасының еншісінде. Командасы енді қорғанысқа көшкен болатын. Дәни!
Жалпы әзірге Нұрбала командасының шабуылынан әзірге нәтиже шығар емес. Тағы командаластары. Нұрбала командасының қорғанысында кезекті қателік және Ресей командасының кезекті голы осылайша есеп 3-0-ге жетті. Әрине өте Нұрбалақтар үшін қолайсыз шот. Ал ефесиліктерге бұл жасалған жағдай деп күнеге болады. Шамамен бірінші таймның соңғы сәттері өтуде, соңғы минуттары. Соңғы сәттен соң күрешінің ыстығы шалынып, ойыншылар үзіліске шығатын болады. Ал есеп 3-0 бұл жерде. Топта, уақытта барлығы FFC командасы үшін жұмыс жасауда және кезекті шабуыл бұл жолы оң қапталда әптесін көре білген және ортаға ойысқан доп. Соңғы сәтте ғана қорғаныс шебі өте сауатты ойнай білді. Ені доппен Нұрбала командасы доп аутта төрешінің ысқырыға. Бұл жерде төрешінің ысқырыға. Ойын тәртібінің бұзылғанынан хабар береді. Нұрбала командасының ойыншылар бір-бірінің жігерін қайрылда бір-біріне ойна деп. Нұсқау беруде. Ал әзірге ойын тәртібі бұзылған жоқ. Ойын есебі де өзгерген жоқ. Және бір қалыпта темпке көшкен секілді. Және тағы да қапталдағы қателік. Жалпы FFC командасының қапталдағы жүйрік кресетке толы ойыншыларын жібер қойында. Және матчтағы өрескел қателіктер аталмыш. Мен қайлықтардан болып жатқан секілді бұл жерде топпен Нұрбала командасы, FFC командасының ойыншысы өте қауіпті ойнаған секілді көрінген. Алайда төрешінің сырығы үнсіз туын қапталмен. Және гол. Біздің ракурсымыздан жалпы түсініксіз жағдай болған екен. Алайда төрешінің сырығы шалынды. Ортаған нұсқаған төреші және осылайша есеп 3-1. Ал FFC командасының бапкері бұл соғылған голға келсер емес, ол кісінің, яғни ол бапкердің пікірінше доп қақпа бағаны тек келсер білді дейді. Ал төрешінің шешімі гол болды дейді. Және FFC-тен тағы да кезекті соққысы және есеп 4-1. Міне, біз осылайша бір минуттың ішінде 2 голды көріп үлгердік. Әнемде дегенше есеп кездеселеп үлгерді. Ал бірінші таймның бітер сәтіне дейін 2 гол соғылды. Әрине, қалтудан кейін.
Ал бүгін Алматыда ауа райы өте керемет деп айтсам болады. Салқын да емес, жылы да емес. Футбольная линия. Қолайлы ауа райы. Осаша төрешінің ысқырығы шалынды. Есеп 4-1, бірінші тайм тәмам. Келесі таймда жол қанша. Thank you.
FFC және Нұрбала командалары арасындағы матчтың екінші таймы. Сіздермен Мақсат Кірбай алдағы уақытта сіздермен тілдесетін боламын. Және бірінші таймнан кейінгі есеп 4-1 FFC командасының еншісінде. Бірінші таймда толық бақылау FFC командасының қолында болған, алайда матчтың екінші таймы алда. Бұл футболда көптеген нәрсе болады. Және футболда бір нәрсені дөп басып айту әрине өте қиын. Тағы да естеріңізге сала кетейін, бұл екі командада 14 жасқа дейінгі жасөспірімдердің арасындағы топ, арасындағы лига. Және U14 лигасының Б тобы. FFC командасының оң қапталының шабуылы, бұл шабуылдан қандай нәтиже келеді белгісіз. Енді соққы, айда бұл соққа өте қақпашысын оңай олжа болған секілді. Және бұл командалар тобындағы турнир кесесімен таныстыра кететін болсам, FFC командасы барлығы 7 ұпаймен екінші орынға тұрақтаған екен. Төрт ойын өткізіп, оның екеуінде жеңіске жетіп, біреуінде тең ойнап, бір ойында өкінішке орай қарсыластарына есе жіберген. Және 18 голды қарсыластар қақпасына тоғытып, 5 голды өз қақпаларына жіберген. Ал Нұрбала командасы әзірге 5-ші орында, оларда 6 ұпай. 3 ойын өткізіп, 2 ойында жеңіске жеткен, және 1 ойында алдыңғы турда Нархоз командасына жеңілген болатын. Ал Нұрбала командасы 8 голды қарсыластар қақпасына салып, 6 голды өз қақпасына жіберіп алған. Ал бұл топта көш бастап келе жатқан СК Достар командасы, оларда 3 ойын, 3 жеңіс, 9 ұпай. Және бір қызық ол, қарсыластар қақпасына 16 гол салып, өз қақпаларын әлі күнге дейін таза ұстап келеді. Яғни 16-да 0 гол саны көрсеткіші бойынша. Ал Нұрбала командасы Юсуша Қаскелең бір командасын соңынан ізін жалғап келеді екен. Егер бұл матчта FFC командасы жеңіске жетіп, Нұрбалалықтар жеңілетін болса, онда FFC командасы екінші орында қала бермек. Ал Нұрбала командасының барлық тағдыры біздің қуалап келе жатқан ПФЛ футбол мектебі шешетін болады. Бүгін сағат кешкі 6-да FS FFL командасы ойнайтын болады. Егер жеңіске жететін болса, онда 5-ші орында Нұрбала командасы өз орнын босатпақ. Ал егер FFL да жеңілетін болса, Нұрбалықтар өз орын сақтап қалады. Енді Нұрбаланың кезекті шабуылы бұл жылы қорғаныс шебінен қате кете қойған жоқ. Өте сауатты ойнай білді. Ойын тәртібін бұзбай аяғынан топты тартып алған болады. Ой,
Және тағы да гол, тағы да FFC командасы есепте алға шығып отыр. Есеп 5-1. Әрине, нұрбалықтарға бұл есептің ұнамайтыны анық. Жалпы нұрбала командасының жіберіп жатқан қателіктер көзге анық көрініп тұр. Әрі солған доптың 80% осы екі қапталдан жіберілген өрескел қателіктерінің салдарынан болған еді. Сондықтан Әрісі командасының қапталын күзету бұл команда үшін өте маңызды секілді. Себебі соғылған 5 голдың анық 3 голы осы 2 қапталдан кірген болатын. 10 қапталдан, сол қапталдан Әрісі командасының жүйелі ойыншылар соғып өткен болатын. Міне кезекті Әрісі шабуылы бұл жолы ешті нәтижесі және ойын тәртіп бұзылды. Төрешінің ыстығы шалында және нұрбала командасына берілген керемет мүмкіндік қақпадан алыс емес. Қақпаға тура бағыттауға немесе командаластарына айбалына керемет пас шығарып берсе болады. Төрешінің ыстығы бұл жерде қақпашы топты қайтарып үлгерген, олайда топты тағы орындайтын болады және топ бұл жолы аутта. Бұл екінші таймның бастапқы сәттері ғана. Әзірге есеп 5-1. Бірінші таймның кейінгі есеп 4-1 болған. Және бірінші тайм бастала сала FFC командасы қарсыластар қақпасын тағы да бір рет толыққан болады. Әзірге нұрбала командасының жасаған шабуылдары бір еш нәтиже әкеле қойған жоқ. Менің ойымша нұрбала командасына бір жүйелі шабуылдау тактикасына көшкен жүн болатын секілді. Себебі доп өз жарпаңдарына шыққанымен қарсыластарына келген сәтте ең соңғы соққыны жасайтын бір Левандовский секілді шабуылшының жетіспей тұрған сәті. Ал фификтер тағы да шабуылы және тағы да гол. Есеп 6-1. Осымен матчтың тағдыры шешілген секілді. Әрине берілген 25 минуттың 5 минуты өтіп кетті және қалған 20 минутта қарсыластар қақпасына жауапсыз 5 гол соғу нұрбала командасының қолынан келер-келмес әзірге беймәлім. Сондықтан
Бұл матчта FFC командасы анық айқын есеппен жеңіске жететін секілді. Ал біз бұл ойында Нұрбала командасының бұл есепке көндіккен сәтін көріп отқан секілдіміз, алайда мұндай мінез керек емес. Әрине бұл футбол, футболда ең соңына дейін ойнаған абзал. Себебі ең соңына дейін ойнайтын командалар қана жеңіске жете алады. Кезекті бұрыштама, қателеспесем, FFC командасының орындауындағы 8-ші бұрыштама. Әзірге 8 бұрыштама орындалғанмен, дәл осы стандарттан гол соғылған жоқ. Енді Нұрбала командасының қарымта шабуылы, доп оң қапталда. Алайда допты денесімен жауап келемет. Шабуылының бетін қайтарған болар. Ал бізге параллельді уақытта екінші алаңда Нархоз пен Алаш командаларының арасындағы матч өтуде. Жалпы бұл тур мықты командалардың бақ сынасатын тур екен. Бүгін 13, 14, 16 жастағы командалар арасындағы топтың ең үздік, ең бір тартысқа толы болады деген матчтар өтеді екен. Және бүгінгі матчта ойын бір қалыпты жүйеге көшкен секілді, әрине есеп 6-1. Әрине бұл матчтың енді тағдыры түсінікті. Нұрбала командасы барынша есеп айырмашылығын қысқартуға тырысады. Ал FFC командасына жоғалтатын ештеңе жоқ. Уақыт әрине олар үшін жұмыс істеуде, есепте алды. Және айтарлықтай күрделі есеп. Ал бұл жолында Нұрбала командасының шабуылшының креативті соққысы қақпашын алды өте алған жоқ. Топ алаң ортасында. Алматы Аренада тиісінше тағы да жел. Өкінішке орай келесі матчтар комментатордың қатысуынсыз өтетіні анық. Және төреші тарапынан Нұрбала командасының капитанына сары қағаз. Алайда бұл сары қағаз не үшін екені әзірге түсіне алмай отырмын. Жүректердің тағдаш соққысы алыстан және қақпашы. Қақпашы қатарынан FFC-дің екі қауіпті соққысын бетін қайтарды.
Мұсаша қақпасына 7-ші голды соқтыра қойған жоқ. Ал Эфеси командасының 9-шы бұрыштамасы, ал бұл бұрыштамадан қандай нәтиже келеді әзірге белгісіз. Топ әлде болсын Эфеси командасында топтан айырылды. Және ойын тәртібі бұзылды. Нұрбала командасы допты стандарттан ойынға қосатын болады. Алыстан соққы және керемет гол. Нұрбала капитанының кезекті шедевры. Есеп осылайша өзгерді, 6-2. Нұрбала командасынан бірінші таймнан бастап осылай ойнау керек еді. Жалпы футболдағы бір өлмейтін тактикалардың бірі. Қақпашының. Және төрешінің ысқырығы қақпалында қарбалас сәтте болған ойын тәртібінің бұзылуы және ойына төрешісі ойын тәртіп бұзылған жерді мұсқап төреші мұсқап салды соққа байда әзірге есеп өзгерсіз. Тағы да ойын тәртібі бұзылды. Тағы да төреші қасында. Бұл жолы керісінше Нұрбала командасының ойыншына қарсы ойын тәртібі бұзылған секілді. Себебі доппен Нұрбала ойыншысы. Ал осыған дейінгі әңгімені жалғастыратын болсақ, жалпы бұл ойындағы футболда өлмейтін тактика. Алыстан соққы. Және тағы да бұрыштама. Оныншы бұрыштамасы. Айбаланға сырылған пас. Тобенді қақпалының ойынға қосылатында дәлі әңгімеңіз дағы жалғастыратын болса, жақын футболда өлмейтін тактика қақпашының айбаланға жақын келіп
ешкім жаппаған тұста алыстан шірене соққы тарту. Көбінесе бұндай тактиканың нәтижесі бұрыштамаға немесе голға кеп соғады. Ал шабуылдап жатқан командаға бұрыштамалың өзі бір жаман нәтиже емес, сондықтан бұндай тактиканы әрине қолдана білу керек. Нұрбала сапында әрине алыстан соққа жасай алатын ойыншылар да бар. UFC командасының сапында да ондай ойыншылар жетерлік. Сондықтан бұл екі командаға да келетін, екі команданың оң жаңбасына түсетін тактикаларын бірі деп білем. Ал әзірге ол тактиканы ұстанып жатқан екі команда да жоқ. Және бүгін Нұрбала командасының тұрақты қақпашысы жоқ секілді. Тағы да гол, осылайша есеп 7-2. Топ тағы да алаң ортасында. Бұл жол тағы да топпен Нұрбала командасы тұр. Командасы жалпы бұл матчта жеңілгендерін мойындап қойған секілді. Алайда футболда бұндай мойындаулар әрине дұрыс іс емес. Міне осындай соққылар Нұрбала командасына бірінші таймның басынан бастап жасау керек.
Осылайша ойын аяқталды. Есеп 7-2. Бұл матчтың жеңімпазы FFC. Сіздің болуымен Мақсат Қарбаев. Келесі ойындарда кездескенше аман сау.